келдім. Ал қараңдаршы, мынау кішкентай қарағай. Ал олар өскен кезде үлкен қарағай болды. Яғни мынандай. Үлкен қарағай. Олардың бүрлері де болады. Яғни шишкалар. Қазір тауып берейін. Яғни осындай. Достар, Зерендінің табиғаты сондай керемет. Ауасы сондай жұпарлы. Қараңыздаршы, қандай керемет. Достар, бұл менің інім Әбубәкір. Ол да менен Зерендіде қыдырып жүр. Привет. Ал бұл менің апам. Ол мені осы Зерендіде қыдырып жүр. Біз орманға келдік. Достар, біз тауға көтеріліп бара жатырмыз. Бірақ тауға көтерілген қандай қиын. Осы орманда таудың тастары өте көп. Мінекей, бұл таудың тастары деп аталады. Таудың тастары өте көп екен. Достар, мінекей, біз таудың жоғарғысына мініп те жеттік. Достар, қараңыздаршы, қандай біз ұзақ жол жүріп келдік. Достар, қазір мен табиғатта қарақат шырынын ішетін боламын. Оны маған дайындап берген менің апам. Достар, көктемде қардың астынан бәйшешек гүлдері шыға бастайды. Мінекей, бұл бәйшешек гүлі деп аталады. Достар, анау тұрған кішкентай үңгірдің ішінде жануардың арасынан біреу ішінде болуы мүмкін. Достар, менің бүгінгі күнім сәтті өтіпті. Осымен менің видеоролигім аяқталды. Және де сіздерге айтарым, 9 мамыр жеңіс күні құтты болсын. Сау болыңыздар.